Қайырлы күн баршаңызға! Менің арнама қош келдіңіздер! Бүгін сіздермен дастарханның көркін ашып, сәнін келтіретін дәл осындай керемет сервировка жасайтын боламыз. Яғни ол үшін өзіміз күнделікті дастарханға қоятын немесе қонақ күткенде алатын салфеткамызды дәл видеодағыдай етіп бүктейтін боламыз. Жасалу жолы өте оңай, бір жасағаннан керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, дастархандарыңыз сәнін келтіріп, әдемі болып көрінетін болады. Енді келесі бетіне дәл видеодағыдай етіп бүктеңіздер. Жасалу ешқандай уақыт алмайды. Қонақ келуден алдын, сәл алдын жасасаңыз, барлығына үлгеретін боласыздар. Және де дастархандарыңыз, қойған тамақтарыңыз, бокалдарыңыз барлығы әдемі көрінетін болады. Өзіңізге ұнаған кез келген түсті қолдансаңыз болады. Маған қатты ұнайды қызыл түс, сондықтан да қызыл түсті қолдандым. Егер де осы видео сіздерге ұнаған болса, өз достарыңызбен бөлісіп, менің арнама тіркеліп, комментарий жазып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта сіздерге көптеген лайфхактар, әдемі макияж түрлері, бет күтімдері және де дастарханда осындай сәндеудің керемет түрлерін ұсынатын боламын. Мінекей, қабыл алыңыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер, мені белгілеуді ұмытпаңыздар.